Қайырлы күн, құрметті көрермен, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен голубциді өте ерекше етіп пекинский капустамен жасайтын боламыз. Жұп-жұмсақ, дәмі де, иісі де өте керемет болып шығады. Видеоны соңына дейін қарап менімен бірге жасап көріңіздер. Жасалу жолы видеода анық көрсетілген. Егер де каналыма тіркелмеген жаңа оқырман болсаңыз, міндетті түрде подписаться батырмасын басып, тіркеліп алуды ұмытпаңыз. Ең алдымен осы пекин жапырақтарын дайындап аламыз. Осылай астыңғы бөлігін кесіп тастаймыз. Мен мұнда үлкендеу пекинский капустадан үлкен алып қойыппын. Егер де орташа көлемдегісін алсаңыз, сізге жаңағы жасауға өте ыңғайлы болады. Біртіндеп осылай бөліп жапырақтарын аламыз. Содан соң үстінен қайнап тұрған суымызды құйып 10-15 минутқа бұқтырып қалдыратын боламыз. Осылайша жаңағы өзімізге қажетті мөлшерде жапырақтарын алып алдық. Үстінен қайнаған суымызды мінекей құйып, бетін жауып қалдырамыз. Келесі кезекте салмасын дайындайтын боламыз. Мен мұнда үлкен бір фарш қостым. Өзіңіздің жасап жатқан көлеміңізге қарай, мөлшеріне қарай қоса береміз. Пиязды майдалап турап аламыз, немесе блендерден өткізсеңіздер де болады. Осылайша фарштың үстіне майдалап туралған пиязымызды саламыз. Содан соң мен мұнда жартылай піскен күріш салдым. Негізінде күрішті пісірмей салсаңыз да ештеңе етпейді. Менде мұнда жартылай піскен күріш болғандықтан соны қостым. Және де дәміне қарай тұз бұрышын қосып, содан соң бір ас қасық қана сұйық май қосып, жақсылап араластырамыз. Сұйық майды өте көп мөлшерде қосудың қажеті жоқ, және де су қосудың да қажеті жоқ. Бір ас қасық сұйық май қоссаңыз жеткілікті. Осылайша фаршымызды дайындап алдық. Енді кезекте жаңағы бұқтырылып тұрған пекин жапырақтарының, капустасының жапырақтарын алып, осы астыңғы бөлігіндегі, ақ бөлігіндегі қалыңдау жерін бірсыпыра осылай алып тастаймыз, қыздар. Бөлек тағамдарға, немесе осы тағамның жаңағы пиязын қуырып жатқан кезде қасына қосып жіберсеңіздер де болады. Арасына салмасын салып, осылай жапырақтың екі жанынан да жауып, орап шығатын боламыз. Мендегі пекин капустасы үлкен болғандықтан барлығы үлкен болып шықты. Егер де кішірек түрін алсаңыздар, кіші етіп орташа көлемде жасалынатын болады. Мінекей қыздар, тағы да бір қарап өтіңіздер. Пекин жапырағын алдық. Содан соң жаңа қатты бөлігінен үстінен бір қабатын осылай пышақпен кесіп алдық. Және де салмасын салып, екі жанынан орап, осылайша барлығын бірдей етіп жасап шығамыз. Арасына өте көп мөлшерде қатты көп салудың қажеті жоқ. Және де бұл жапырақтарды ашылып кетеді деп қорықпаңыздар. Ешқандай да ашылып кетпейді. Өте әдемі болып пісіп шығады. Құрметті көрермен, видеоларым ұнап жатса, әрі пайдалы болып жатса, каналымды жоғалтып алмас үшін, әрі каналымның әрі қарай дамуына үлесіңізді қосып, тіркеліп алып, және де тегін лайктарыңызды аямай басып, пікір қалдырып отыруды да ұмытпаңыздар. Барлығын осылайша жасап алдық, қыздар. Келесі бізде егерде фарш артылып қалатын болса, осылай болгарский перецтерге арасына салып голубцы етіп қатырып қойсаңыздар да болады. Менде алдында қысқа қатырылған перец болғандықтан осылайша салып, тағы да морозильникке ары қарай қатырып қоямын. Кез келген уақытта пісіргенге өте ыңғайлы сақталып тұра береді. Келесі тағамымызды жасауға көшеміз. Табамызға майымызды құйып, қыздырып, осылайша пиязды жартылай сақина етіп турап қуырып аламыз. Содан соң майдалап турап, немесе үккіштен өткізіп сәбіз қоссаңыздар да болады. Сәбізді қосып, тағы да қуырып, дәміне қарай тұз, бұрыш, паприка қоссаңыздар да болады, немесе жаңағы томат, помидор қоссаңыздар да өте керемет болып шығады. Барлығын кішкене 2-3 минуттай жақсылап қуырып аламыз. Содан соң жаңағы дайындап алған пекин жапырақтарына оралған голубцыларымызды бірінің үстіне бірін осылай орналастырып шығатын боламыз. Барлығын осылай орналастырып алдық. Келесі кезекте үстінен су құямыз. Мен судың үстінен томат және де өзіңізге ұнайтын кез келген приправаны араластырсаңыз болады. Және де тағамымыздың үстінен суын құямыз. Қыздар, егер де қатты сулы болған қаламасаңыз, азырақ етіп құйсаңыздар болады. Мен кішкене көбірек қостым, өзіме солай ұнайтын болғандықтан. Және де бетін жауып,
қатты отта бір қайнатып тұзын дәмін барлығын дұрыстап аламыз. Содан соң орташа отта 35-40 минуттай пісіреміз. Неке қыздар, біздің капустадан дайындалған голубцы тағамымыз дайын болды. Өте керемет, дәмі де иісі де керемет болып тұрады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дайын болғаннан соң үстіне өзіңізге ұнайтын кез келген аскөкті сеуіп қойсаңыз болады. Көк пиязды сеуіп ұсынсаңыз да өте керемет болып шығады. Міндетті түрде осылайша пекинский капустамен жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Видеоларым ұнап жатса лайк басып, пікір қалдырып, каналымды қолдап, тіркеліп отыруды ұмытпаңыздар. Баршаңызға видеоларымды соңына дейін қарап, қолдағандарыңызға көп-көп рахмет.